Алматы облысында 7 елді мекенге ортақ заманауи амбулатория ашылып келушілерді қабылдай бастады. Бұл осы ауылдарда тұратын халықтың көптен күткен қуанышы еді. Тұрғындардың жылдар бойы медициналық көмекке мұқтаж болып келгенін айтып, өткен аптада тілшілеріміз мәселе көтерген. Бүгін олар түйткілдің шешілуіне үлес қосқан ұлттық арна ұжымына алғысын жеткізді. Айта кетсек, Қайнар ауылдық округіне қарасты ауылдардың халқы дәрігерге қаралу үшін аудан орталығына қатынауға мәжбүр болып келген. Ондаған шақырымға созылатын жол әсіресе қариялар мен мүгедек кісілерді әбден қажытқан еді. Қазақстан телевидениесіне көп-көп рахмет. Міне, әгі жыламай балаға тамақ бермейді деді. Ауылымыздыға медбон құташып, міне, халықтың жағдайын жасап жатқанына маңда бір рахмет айтамыз. 9-дан кешкі 6-ға дейін істейді. Фельдшері бар, жаңағы акушеркасы бар. Соның өзі бізге үлкен нәтиже.